И кім тоқтап қалады, кім пауза ұстайды, кім тупить етеді, ойыннан шыға бастайды. И кеттік. Ремень. Гидроусилитель руля. Қалай, қалай? ГУР, ГУР. Гидро. ГУР дейді, молодец. Тормозные колодки. Аккумулятор. Вообще. Руль. Подвески. Карданный вал. Мәссаған, и кеттік. Руль. Руль, руль. Руль айтылып қойылды ғой, иә? Руль айтылып қойылды. Мінекей, бізден. Ау? Жоқ, жоқ, внимание бөлініп, иә, бір мүмкіндік болсын баршаңызға, иә? Соңғы мүмкіндік. Ал кеттік олай болса. Болт. Топливный фильтр. Мәссаған, топливный фильтр дейді. Тормозные диски. Прокладка. Колеса. Шайба. Сейчас. Видеорегистратор. Видеорегистратор, молодец. Магнитофон. Магнитофон. Поворотники. Поворотники. Радиатор. Радиатор. Дворник. Дворник. Спойлер. Спойлер. Свечи. Свечи. Вот это, который переключатель. Переключатель, ага. Спидометр. Спидометр. Радиатор. Радиатор айтылып қойылды, иә? Иә, иә. Радиатор да айтылып қойылды. Мінекей, сессия апатымыз. Мархабат, қошеметтеп қояйық. Иә, қыздар болып автозапчасті біліп жатыр. Неге қошемет ұрмасқа? Ал кеттік, жаңағы айтылғандарды айтпаймыз. Білеміз ғой, иә? Кеттік. Фара. Фара. Воздушный фильтр. Воздушный фильтр. Радиатор. Радиатор уже тағы бір рет, иә, жаңа айтылып қойылды. Мінекей, әпке, сессия апатымыз, қошеметтеп қояйық. Көмектеспейміз, ағасы, көмектеспейміз. И кеттік. Глушитель. Глушитель. Диски. Диски. Катушка. Катушка. Двигатель. Двигатель. Свечи. Свечи. Свечи айтылып қойылды. Міне, құдағи. Иә, мархабат. Аха, кеттік, жалғастырамыз. Сиденье. Сиденье. Я не знаю. А? Капот. Капот, ага. Дверные ручки. Дверные ручки. Нет, нет. Шестеренки. Шестеренки. Ага, кеттік. Спойлер. Спойлер. Дворники. Спойлер, иә, айтылып қойылыпты. Мінекей, сессия апатымыз. Жалпы, иә, бұларды көріп, әпкелерімізді, қыздарымызды көріп, біздің жанымызда жайдан жай жүрген жоқ екенін байқалады, солай ғой, иә? Молодцы. Аха, кеттік, жалғастырамыз. Передние колеса. Передние колеса айтылып қойылды ғой, иә? Иә, колеса айтылып қойылды. Мінекей. Аха, мұнда келіңіз, бізде финал. Қазір енді дұрыстап көмекке адамдардан сұрап келсеңіздер болады. Сіздерге бір минут беремін. Кеттік, тездетейік. Көмекке сұрап келсеңіздер болады. Тағы запчастьтың атауы бар. Монако, для чего, скажи мне, луна Сент-Тропе, когда твой взгляд светит ярко, в этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне, Монако, для чего, скажи мне, луна Сент-Тропе, когда твой взгляд светит ярко. Біліп келдік па? Иә, біліп келдік қой, иә. Ендеше ойынның ережесі өзгереді. Қазір машинаның атауымен жарысатын боламыз. Дайынбыз ба? Дайынбыз ба? Ал кеттік. Митсубиси. Аха. Тойота. Тойота. БМВ. БМВ. Лексус. Лексус. Макларен. Аха. Volkswagen. Volkswagen. Ниссан. Nissan. Hyundai. Hyundai. Honda. Honda. Nexia. Nexia. Лада. Lada. Волга. Волга. Шевролет. Chevrolet. Жигули. Жигули. Нива. Нива. Рено. Рено, көмектеспейміз. Джип. Джип, көмектеспейміз. Ренд Ровер. Қалай? Ровер. Ренд Ровер, аха. Пежо. Пежо. Запорожец. Запорожье дейді, не деген? Аха. Ситроен. Қалай, қалай? Ситроен. Ситроен деген машина бар ма? Аха. Кеттік. Кабриолет. Кабриолет, аха. Део. Аха. Мазда. Мазда. Так. Бір, екі. Феррари. Феррари. Зил. Зил. ВАЗ. ВАЗ. Көмектеспейміз, ағасы. КамАЗ. КамАЗ. Бентли. Бентли. Кроссовер. Кроссовер. Қазір былай жасаймыз: қайсысына көмектесеміз, сол ұтылатын болады. Лучше көмектеспей ақ қояйық, аха. Пикап. Пикап. ГАЗ-54. ГАЗ 54 дейді. Қошеметтеп қояйық, аха. Москвич айтылды. Запорожец айтылды, иә? Российский машина. Бір, екі. Волга айтылды, иә, иә. Екі. Субару. Субару айтылып қойылды ғой, иә. Айтылмады ма? Аха, Субару. Вольво. Вольво. Лифан. Лифан. Феррари. Феррари айтылып қойылды уже, болды, иә. Все, ұтылып қалдық. А, еще біреу бар ма? Аха. Джек. Джек дейді, не деген, иә. Қошеметтеп қояйық екі аруымызға. Сонымен, сіздің есіміңіз? Азиза. Азиза. Сіздің? Айжан. Айжан. Азиза мен Айжан сұлу қыздарымызға бір қошеметтеп қояйық, қадірменді меймандар. Не только запчасть, но и машиналардың атауларын біледі екен, иә. Қошеметтеп қояйық. Мінекей, сессия апатымыз. Мархабат, жайғасаңыздар болады.